Қайырлы күн, бүгін біз ресторандағыдай кабачоктан суп-пюре жасайтын боламыз. Рецепті жоғалтып алмас үшін осы видеоға лайк басып, каналға подписка жасап қойсаңыздар болады. Ал біз бисмилля деп бастаймыз. Ең алдымен қызып тұрған қазанға сары май саламыз. Оның үстіне туралған жуа мен сарымсақ қосамыз. Әбден қыздырып, үстіне дәмдеуіштер себеміз. Менде универсальная приправа, бұрыш, паприка. Жақсылап араластырамыз. Үстіне тәтті бұрыш, туралған кабачоктарымызды және картошканы саламыз. Үстіне 200 мг су құйып, бетін жауып пісіреміз. Піскен көкөністерімізді погружной блендермен езіп шығамыз. Жақсылап езілген суп-пюреге біз қойылатылған сливки қосамыз. Менде 33% сливки. Жақсылап араластырамыз. Араластырып болған соң біздің пюреміздің түрі одан сайын әдемі болып шығады. Кабачоктан жасалған суп-пюрені дастарханға қоя берсек болады. Ең оңай әрі тез дайындалатын ресторандағыдай суп-пюрені енді сіздер дайындау білесіздер. Бұл суп-пюрені кішкентай баладан үлкен қарт кісілерге дейін беруге болады. Біздің кабачоктан жасалған суп-пюреміз өте дәмді, жеңіл, крем тектес нәзік, қоректі витаминге бай. Астарыңыз дәмді болсын.